Суға кеткен 7 жастағы Мирастың денесін іздестіру жұмыстары әлі жалғасып жатыр. Жағалаудың әрбір бөлігі жіті тексерілуде. Сүңгуірлердің жұмысын Арыс өзеніндегі мұз қиындатуда. Мамандардың айтуынша, мұнда мұздың қалыңдығы 25 сантиметр. Құтқарушылар мұзды ойып, суға сүңгіп баланың денесін іздестіруде. Арыс өзенінде қазір көріп тұрсыздар, бізге өте қиындық тудырып жатыр. Мұзға атып қалған 10-15-20 сантиметрге дейін су асты ағысы бар. 1 метр секундқа дейін и және судың астында көрінбейді. Іздестіру жұмыстары сондықтан бізге қиындықтар туғызып жатыр. Қазіргі таңда бүгін тағы қызметкерлерді ауыстырып, қазіргі таңда іздестіру жұмыстарын 7 құтқарушы су астында іздестіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Қайғылы оқиға 31 қаңтарда тіркелген. Шәуілдірдің орталығында жаңа салынып жатқан саябаққа ойнауға келген екі баланың бірі өзенге құлап кетуі мүмкін деген болжам бар. Бұл жерде адамдар жүрмейді, тек қарауылы бар, құрылыс. Қазір қыс сауасында тоқтап тұр, сәл күн жылынса қайтып басталды. Полицейлер балаларының саябақ аумағына қоршаудың астынан өткенін анықтаған, сосын өзеннің жағалауымен жүрген. Мирас суға батқан бойда досы жақын арадағы мешітке барып, имамға болған оқиғаны айтып берген. Сол заматта дабыл соғылған. 31 қаңтар күні 17 сағат 15 минутта бізге хабарлама келіп түсті. Осы кішкентай баланың Арыс өзені бойында мұзға кетуі бойынша. Хабарлама келіп түсумен келіп, осы жерге келдік. Келсек, бізде Арыс өзенінің жағасында екі баланың ізі, бір баланың қайтқанын бойынша көрсетіліп, соған дер кезінде Шымкент облысындағы құтқару жасағына, судан құтқару жасағына хабар беріліп, сол күннен бастап жұмыс жүргізілуде. Құтқару жұмыстары ережесіне сәйкес төтеншеліктер баланың денесін тағы 4 күн іздейді. Кейін суға батқан баланың ата-аналарының арызы бойынша іздестіру жұмыстарын жалғастыра алады. Бұл жылдың басынан тіркелген алғашқы оқиға дейді құтқарушылар. Қайғылы оқиғаларға қауіпсіздік шараларын сақтамау және ата-аналардың бейқамдығы себеп дейді мамандар. Шынар Оразова, Талғат Әбдінабиев, Сергей Константинов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.